Сәлеметсіздер ме, құрметті менің көрермендерім. Бүгін сіздермен бірге үй жағдайында бір күнделікті жасай бермейтін бір тағам жасайтын боламыз. Менің отбасыма өте қатты ұнайды, сондықтан да мен сіздермен бөлісейін деп отырмын. Бірінші ұнымызды елеп аламыз. Мен жобалап қанша деп айтайын, бір 2 кеседей ұн болады. Осыған мінекей біз лавашқа жасаған сияқты қамыр жасаймыз. Егер де қолдан жасамайым десеңіздер, дүкеннен лаваш сатып алуға болады. Осыған енді бір шай қасықпен тұз саламыз. Үлкен ас қасықпен 2 қасық сұйық май. Бұл енді қамырымыз кішкене жұмсақ болып, қатырлап кеуіп қалуына. Енді осы қамырымызға жай ғана үй температурасындағы сумен қамыр жасайтын боламыз. Осы ұнымызға су құйып, қазір қамыр жасаймыз. Бисмилля. Айда тұра тұр. Қамырымызды өте қатты қылмаңыздар, өте де былжырақта болмасын. Бұны қазір біз жұқалап тұрып жаятын боламыз. Сондықтан да өздеріңіз отбасыларыңызда, мысалы, көп адам болсаңыздар, енді көбірек қылып жасаңыздар. Мен енді өзіме осылай шақтап жасап жатырмын. Егер де қолдан жасамайым десеңіздер, дүкеннің кәдімгі лавашы бар ғой, сонда жасай беруге болады. Мен енді үйде осылай қолдан жасайтын болғасын, сіздерге солай көрсетіп жатырмын. Қамырымызды біз ары қарай қазір қамырдың ішіне фарш салатын боламыз. Қамыр жасап алып қазір бір тындыртып қоямыз, 5-10 минутқа, оған шейін ішіне салатын фаршын әзірлейміз. Қамырымыз дайын болды. Тындыртуға бір 5-10 минутқа қоямыз. Ал мінекей енді ішіне салатын салмамыз фаршымызға, жуан біз ашып тазартып суға салып қойдық, кішкене ашысы кетсін деп, осыны уақыттап мына фаршымызға саламыз. Жуасы қайтамаққа да жуаны көбірек салсаңыздар, мысалы еттен жасалған тағамдар өте дәмді болады. Осылай уақыттап тұраңыздар, бір жуа жетіп қалады. Енді мынандай үйде жуанның сабағы болса, осындай көп, сондай уақыттап тұрап қосып жүруге болады. Петрушка қосуға болады, укроп қосуға болады, қоспауға да болады. Мен үйде бар болғаннан кейін қоса салайын деп жатырмын. Дәм әдемірек болсын деп, уақыттап осында қосып жүріңіздер. Енді азғантай дәмін келтіру үшін қара бұрыш салыңыздар. Сосын бір шай қасық тұз салыңыздар. Енді жақсылап араластырып, қамырымыз тынып қалғанша дайындап қоямыз. Егер де фарштарыңыз менікі майлы емес, өте, егер де фарштарыңыз андай бір кішкене майсыз болып жатса, кішкене май құйып, кішкене су құйып жүруге де болады азғантай. Менікі енді бай нормальный сияқты. Осылай араластырып алыңыздар, дәмін көріп. Енді мінекей фаршымыз дайын. Мінекей осындай бір шағын 2 жуа алдым мен. Үлкен жуа болса, үлкен жуа турай беріңіздер. Жуаны қалай турасаңыздар, оны өздеріңіз білесіздер. Ұзын бола ма, жіңішке бола ма, оған ештеңе байланысты емес. Біз қазір қамырымыз дайын болғанша үстіне жағатын болып есептеледі, подлив сияқты. Осы пісіріп қоя беріп, отқа қойып, тәтті болгар бұрышы мен осылай морозильникке қатырып қоямын. Негізі турапта салуға болады. Мен уақыт болмай осылай салдым. Осы болгар бұрышында қосып жүріңіздер. Болгар бұрышы болмаса, морковь қосуға болады. Сәбізіміз болса, бұл енді дәп осылай істеу керек деген сөз емес. Қайсысы қолда болып жатады, сонымен жасай беріңіздер. Менде мысалы сәбіз болмағаннан кейін, морковь болмағасын, осы тәтті бұрыштан жасап жатырмын. Қысқа мен осылай сақтаймын, морозильникке қойып. Өткенде морозильникте тұрған әлі кішкене еріп болмапты. Помидорларыңыз болса, 1 помидор, көп болып жатса 2 қосыңыздар, болмаса біреуде жетеді. Егер томаттарыңыз болса, қызартуға томатта қосуға болады. Енді помидор тоже өз қалауларыңыз бойынша турайсыздар. Мен енді бүйтіп майымыз бір где-то бір 5 қасық үлкен қасықпен болады, жобалап.
Енді ең бірінші осыған жуамызды салып тұрып аламыз. Бисмилля. Майды өте көп құйған жоқпын, майы болмасын деп. Қазір кішкентай суда құямыз, артынан соңғы жағына көріп отырсыздар. Қазір жуасын қуырып алайық, сосын қалған ақырын саламыз. Түсін берді, сарғайып енді осыған помидорымызды, картофелімізді бірге қосып саламыз. Енді қолдарыңызда не бар? Помидор болмаса, егер морковпен жасауға болады. Біз енді осыған дәмін келтіру үшін бұрыш саламыз. Қара бұрыш. Бір шай қасықтай тұз саламыз. Енді егерде кішкене түсін, кішкене әлде қанықтау болсын десеңіздер, бір ас қасық томат болса, егерде болмаса да нетпен салмай ақ қойыңыздар, болмаса. Егерде үйде болып жатса, бір ас қасықпен томат саласаңыздар. Мен енді үйде қазір қолымда не бар, соның бәрін салам. Енді кішкентай менде паприка бар үйде. Сонда кішкене паприка салып жүрейін, ол зиян емес қой, тәттіштарға салған. Азғантай бір шай қасықпен кішкене паприка салып жүріңіздер. Енді осын жақсылап қуырып, жаңағы тағамызға дайындап қойып, дайын болғанша. Жаңағы помидорымыз аздау болып қалатын шығар деп, мен тағы бір помидор салдым. Енді осының үстіне мен азғантай 1-2-3 ас қасықпен су құямын. Бұнда енді піспей қалатын ештеме де жоқ. Бір 15-20 минут қана пісіремізді. Одан да аз бола ма, енді сөндіріп қоямыз болып тұрып. Бір 5-10 минуттай. Қамырымыз әдемі болып қапты, мінекей. Керемет, жұп-жұмсақ. Осыны енді бірнеше бөлікке бөлеміз. Мен енді жаңағы лаваш жасайтын ыдысым шағын болғандықтан мен бұны шағында оқып бөлемін қазір. Көрсетейін сіздерге. Ортасынан қаққа жарайын. Сосын енді үлкендік осындай болсын да, өйткені менің кішкентай пісіретін ыдысым. Осындай шағын-шағын 4 бөлікке бөліңіздер. Сосын оның екен қосты болмайды. Осылай дөңгелектеп жасап алыңыздар, бірдей қылып, мінекей барлығын. Міне осындай 10 дөңгелек нан шықты. Енді осыны қазір жұқалап жаятын боламыз. Қамырдың иіні қанса, қамыр жақсы жасалса, жақсы болады. Жұқалап жайыңыздар. Егер сіздерде үлкен ыдыс болса, лаваш жасайтын жаңағы қамырымызды екі жағын қарып-қарап алатын, онда кішкене үлкенірек жасайсыздар. Егерде жасамаймыз, уақыт болмайды десеңіздер, онда дүкеннен кәдімгі дайын тұрған лавашты сатып алып жасауға да болады. Сковородкамыз ысып қалды, жаңағы жайған қамырымызды саламыз, бисмилля. Енді менің размер осындай болды, үлкендігі енді. Не көрдіңіздер ме? Осының екі жағын 1-2 минуттан қарып-қарап аламыз. Бір жағы пісетін болды, міне бетін қараңыздар, кішкентай осындай көтеріледі өзі, мындай көпіршіктер сияқты болып ауа кірген кезде дайын деген сөз. Енді екінші жағын. Бұл енді шоколад деп уайымдамаңыздар, қалың болып кетті деп те уайымдамаңыздар, себебі қазір бұның ішіне біз салмамыз бар ғой, салатын. Соны салып духовкаға салып пісіреміз. По-любому шоколад деп ойламаймын мен енді, өзім солай пісіріп жеп жүр, неке. Осылай барлық лавашымызды екі жағын кезек-кезек алдырып пісіріп аламыз. Болды мен.
ол ақ не демеңіздер, міне дайын. Егер де кеуіп қалады десеңіздер, бәрін пісіріп болғанша бір бетін жаңағыдай пищевой пленкамен бірдемен жауып отыруға болады, ыдысқа салып. Мен оны көрсетпей ақ қояйын. Міне мынау дайын. Қамырымыз дайын болды. Мінекей өте жұмсақ. Қалай орасаңыздар да оралады, мінекей. Осылай барлығын жасап шығамыз. Мінекей лавашымыз дайын болды. Енді осыған қазір арасына салмамыз саламыз. Фаршымыздың дәмі өте керемет. Дұрыс сіңіп жақсы болып тұр. Осыған енді жұқалап, осы кәдімгідей бір қаймақ жаққандай жағасыздар ғой, осының үстіне қозғалып кетіп жатыр. Бұны қазір орайтын боламыз, сондықтан да өте қатты да көбірек толтырып салып жүрмеңіздер, оралмай қалуы мүмкін. Ал мінекей бетіне осылай нетіп алдық, салып алдық, жан-жағына шейін бүйтіп кішкене шарыңқырап жасаңыздар, иә, бүйтіп. Енді осыны қазір дөңгелетіп ораймыз. Бесмілі. Қысып бүйтіп. Мінекей. Енді осы лавашымызды қазір бір 3 бөлікке бөлеміз. Бесмілі. Барлығын жасап алып, осылай барлығын 3 бөлікке бөліп. Бұлай болады сонда. Ал енді мінекей немізге формамызға осылай жаңағы салатын лавашымыздың астынан осылай подливімізді құйып аламыз. Барлығын құймаңыздар, жартысын алып қалыңыздар, қазір бетіне құятын боламыз. Кішкене сумен араластырыңыздар, мінекей бұлай. Міне осы жетіп қалады. Енді осының үстіне лавашымызды саламыз. Мінекей. Бір-біріне жақындатып сала беріңіздер, ештеңе де болмайды. Көп кетеді. Әйтпесе алыстатып қойсаңыздар орын алады. Осылай дөңгелетіп, әдемілеп салып шығыңыздар. Ал қалған подливімізді лавашымыздың үстіне толықтай бүйтіп жағып шығамыз. Жеткенше енді. Егер де кішкене суылау болсын десеңіздер, мынау жаңағы подливімізге кішкене су құйып жүруге де болады. Мен жетіп қалады шығар деп тұрмын осы. Өте дәмді болады. Осы лаваштың ішіне құрғана фарш қана салмай, мысалы тәтті бірдеңеге салуға болады. Оның бірақ подливісі басқа болады. Енді картошка салсаңыздар, осы подливпен жасауға болады, мысалы. Жұмыртқа салуға болады. Піскен еттен де жасауға болады. Енді қолда қандай ет бар, содан жасай беріңіздер. Фарш болмаса, неке осылай. Міне жаңағы жасаған подливім міне осылай жетіп шықты. Енді духовкаға 180 градусқа 40-45 минутқа апарып саламыз. Бетіне фольга жабамыз, неке бұлай. Жаңа айтуға ұмытып кеттім. Сосын 180 градуста пісіресіздер ғой, 40-45 минутта. Ішіне өзінің сорпасы шығып, фаршымыздың әдемі болады. Біздің фольгамыз шағын болып тұр, сондықтан да екеуі ғой. Неке тамағымыз дайын болды. 40-45 минуттай болды уақыты. Есіне деп ашайық. Иісі дегеніміз әдемі шығып жатыр. Фаршы болмаса, сыртындағысы дайын ғой енді. Бисмилла. Керемет. Өте керемет. Иісі дегеніңіз кереметіне қараңыздар сайын. Бисмиллахиррахманиррахим. Қандай керемет. Неке тамағымыз дайын болып тұрын қараңыздар, өте керемет. Осы жегіміз кеп тұр мекей. Оңай әрі тез керемет. Сәлеметсіздер ма, маманың сүйікті көрермендері. Бүгін осындай қолдан дайындалған лаваш пен фарштан жасалған тағамның дәмін көреміз. Иісі күшті енді, дәмін қазір
О, міне. Прям слоистый екен іші. Аспыз. Керемет. Супер. Бүйтіп кесіп көрсетіп көрсе енді көрсімен нелерін, көрермендердің көрсін қандай керемет. Бұл өте оңай жасалады, құрметті көрермендерім. Бұл мен қолдан жасап, несін лавашын, қамырын қолдан жасағандықтан видео кішкене ұзақтау болып кетті. Негізі бұл ең оңай жасалады тәсілі. Бұның дүкеннен лавашын сатып алып, ішіне құр ғана фаршпен жуаны ғана орап, поливын ғана жасап пісіре салатын тағам. Мен оны қолдан жасаймын деп кішкене ұзартып алдым. Енді өздеріңіз жасап көрсеңіздер, көресіздер, маған рахмет айтасыздар. Өте керемет. Вообще супер, маған шынымен де қатты ұнады. Мен анамның тамақты дегустировать ете бермеймін деген ба. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Маманы қолдап, лайк басып, подписка жасап жатқандарыңызға рахмет. Сандарыңыз көбейе берсін. Ал құрметті менің көрермендерім, бүгін сіздермен бірге жасаған лаваш пен фарштан дайындалған асымыз дайын болды. Өте жеңіл жасалады, өте дәмді. Міндетті түрде жасап көріңіздер деймін. Маған подписка жасап кеттіңіздер, лайк басыңыздар. Келесі кездескенше қош, сау болыңыздар.